Привет. Привет. Атың кім? Назым. Нешедесің? 18-де. 18-де. 18-де ұқсайды екен енді. Қара, мен саған қазір екі жұмбақ қоямын. Екеуінің біреуін тапсаң болды, мен саған бір пачка ақша беремін. Серьезно? Серьезно. Прям бір пачка? Көрсету керек. Вот. Массовом. Давай, давай. Келістік па? Давай, почему бы нет? Бірінші жұмбақ: жаламаса тұрмайды, тұрмаса кірмейді. Біртүрлі естіледі екен. Жоқ, білмеймін. Білмейсің? Ужас, білмеймін. Айтпайсың ба? Жоқ. Все, хорошо, сенде соңғы шанс бар. Қара, екінші жұмбақ: азанда төрт аяқ, түсте екі аяқ, кеште үш аяқ. Е, оператор, енді подсказка бере беруге болмайды онлайннан. А, адам. Все, тауып қойды. Мә, ұтып алдың. О. Құтты болсын.